Так, енді номері 1080 есе, 1 кевич. Алдыңғы есептің шартын пайдаланып, күннің горизонттан биіктігі 25 градус болса, күннің судағы кескіні жағаға 80 сантиметр жақындау үшін адам қаншаға еңкеуі керек, то есть көз деңгейі қаншаға түсуі керек, соны есептеу қажет. Алдыңғы есепті тағы бір қайталап өтейін, бізде көл бар, бізде жер бар, мына екеуінің арасын мен шекара деп белгілеп қойдым. Ар жақта күн тұр, күннің сәулелері параллель таралады. Күннің сәулелері параллель таралып, мына көлдің бетіне тигенде, олар шағылып, мына бағытта өзінің траекториясын өзгертеді. Егер мына жақта бізде көз тұратын болса, как раз егер көзіміз мына нүктеде тұратын болса, ол күннің кескінін бірінші нүктеде көретін еді. Көзіміздің деңгейі мына нүктеде болатын болса, ол күннің кескінін екінші нүктеде көретін еді. Енді бізде мұнда бір адам тұрсын. Адамды мен енді жай стрелка ретінде көрсетейін. Стрелканың басын адамның көз деп есептейік. Жақсы? Бастапқыда адам кескінді мына нүктеде көріп тұр. Енді адам еңкейді. Еңкейгеннен кейін ол еңкейді. Енді ол не істеді? Ол енді күннің кескінін екінші нүктеде тұр. Сонда кескін не істеді? Кескін жақындады. Қаншаға есетін берілгенін айтып тұр. Кескін жақындады 80 сантиметрге. Значит, мына арақашықтық 80 сантиметрге тең. Значит, бізге табу керек қаншаға адам еңкейді. Мына арақашықтықты бізде табу қажет екен. Мына бізде x. Бұл арақашықтықты қалай тапсақ болады? Бізде тағы да бір нәрсе ұмытып кеттім мен айтуға. Ол күннің горизонттан биіктігі 25 градус дейді. Ол қандай бұрыш? Ол күн сәулесі мен горизонт арасындағы бұрыш. Ол мысалы сәулеміз болатын болса, мына бұрыш. Сәуле мен горизонт арасындағы бұрыш. Альфа тең қаншаға деп тұр? 25 градус. Мына 25 градус болатын болса, мына бұрыш қандай? Тоже 25, е? Бұл шағылу заңын пайдаланатын болсақ. Аха, 25. Так, бір деген әріп өсіп кетті. Енді мынау x-ті мен мынау екі сәуле арасында қозғалта аламын ба? Былай. Значит, мынау арақашықтыққа тең болған бұда ешқандай күмән жоқ. Оны сендер өздеріңде қарап алсаңдар болады. Не? Параллелограммның екі қабырғасы болады, екі бір-біріне тең. Жақсы. Енді бізде қандай фигура пайда болды, қараңдар? Мынау жерде 1, 2, давайте мына нүктені 3 деп қояйық. 1, 2, 3. Давайте кішкене басқаша әріптер белгілеп қояйын мында. А деп қояйын. Б деп қояйық. Мына нүктені С деп қояйық. Сонда бізде 3 бұрыш пайда болды қандай? Сау қойын мен өзірге. Так. Бізде тік бұрышты 3 бұрыш пайда болды. Мынау бізде А, мынау бізде Б, мынау бізде С. Мынау бұрышымыз 25 градусқа тең. АБ арақашықтығы 80 сантиметрге тең. Бізге табу керек СБ-ны. СБ-ны біз X деп қойдық. Мына тік бұрышты үш бұрыш болғандықтан біз білеміз не? X дегеніміз не болады екен? Қараңдар, екі катет белгілі болса, біз тангенс немесе катангенсті қолдансақ болады. Тангенс дегеніміз не? Тангенс 25 градус тең болады. Қарсы шапқан катет осы 25 градусқа. Ол X-ымыз бөлінген іргелес шапқан катет 80 сантиметр. Осыдан X-ымыз неге тең? X дегеніміз 80 сантиметр. Көбейтілген тангенс 25. Егер мынаны есептеп алсаңдар, примерно шығады 37 сантиметр. Жақсы? Тангенс 25 градус. Тангенс 45 бірге тең. Тангенс 30-ымыз бізде. Түбірасы 3 бөлінген 3. Есептеп алсақ калькулятормен. Примерно 37 сантиметр шығады екен.